Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Менің аты жөнім Бектен Самат Жақсылықович. Мен Қазақ технология және бизнес университетінің менеджмент және туризм кафедрасының аға оқытушысы қызметін атқарамын. Мен сабақ беретін пәннің аты туризм менеджмент деп аталады. Курстың қысқаша сипаттамасы. Туризм индустриясында жоғары сапалы қызмет көрсететін туристік кәсіпорындар ғана жоғары табысқа жетеді. Ал осындай жетістіктерге жету үшін жоғары дәрежелі мамандар болуы қажет. Сондықтан туризм менеджменті өнерінің негізгі мүмкіндіктері мен әдістерін қалыптастырып, білім алушыларға осы туристік ұйымдардағы қызмет түрі мен функцияларын толықтай ашып сипаттау болып табылады. Курстың мақсаты – білім алушыларға шын мәнінде туризмнің әлемдегі орны, оның рөлі, пайда болуы және дамуымен таныстыру. Жекелеген кейбір тақырыптар туристік формалдықтарды сақтау, туристердің қауіпсіздігі мен жайларын қамтамасыз ету, туристік маршруттарды дайындау және ұйымдастыру секілді практикалық сабақтарға арналған. Курстың тапсырмалары. Нарық жағдайында туристік ұйымдардың табысты жұмыс істеуі үшін туристік ұйымдарды оптималды басқару, басқарудың түрлі әдіс амалдарын ұтымды қолдана білудің маңызы зор. Сондықтан туризм менеджменті негізгі пәндердің бірі болып саналады. Пререквизиттер: психология, философия, туризм тарихы, туристік кәсіпорындағы персоналды басқару, халықаралық туризм тарихы, тағы басқа пәндер болып табылады. Постреквизиттер: туризм маркетингі, халықаралық туризм географиясы, қонақ үй шаруашылығы, туризм бизнесіндегі ақпараттық жарнамалар және тағы басқа пәндер болып табылады. 15 аптаға 15 тақырып. Біз бүгін сіздермен бірінші тақырыпты қарастыратын боламыз. Ол туристік ұйым деп аталады. Мақсаты – туристік ұйым ұғымының мәні мен мағынасын ашу, туристік ұйымның негізгі түрлері мен ерекшеліктерін үйрену, менеджменттің дамуының негізгі кезеңдерімен танысу, ұйымның ішкі және сыртқы ортасын қарастыру. Жоспар 5 сұрақ. 1-ші сұрақ: ұйымның белгілері, түрлері, заңдары. 2-ші сұрақ: туризм басқару нысаны ретінде. 3-ші сұрақ: туристік аймақтар, ұйымдар және кәсіпорындар. 4-ші сұрақ: менеджменттің дамуының негізгі кезеңдері. 5-ші сұрақ: ұйымның сыртқы және ішкі ортасы. 1-ші сұрақ бойынша ұйым термині адамдар өз мақсаттарына жету үшін бірігетін белгілі бір құрылымды сипаттайды. Яғни бұл менеджмент нысаны. Ұйым қызметті ортақ немесе жеке мақсатқа жетуге түйістірілген адамдар тобы. Кез келген ұйым нақты тағайындалуына тәуелсіз белгілі бір өлшемдердің көмегімен сипатталуы мүмкін. Бұл өлшемдердің ең негізгілері келесідей: мақсаттық белгіленуі, құқықтық және нормативтік негіз, ресурстар, үрдістер мен құрылым, еңбекті бөлу және рөлдерді тағайындау, сыртқы орта, әлеуметтік және экономикалық байланыстардың ішкі жүйесі. Туристік ұйым қызметінің негізгі түрі туристік қызмет болып табылатын заңды тұлға. Белгілері бойынша ұйымдардың жіктелуі заңдылық критерийіне байланысты: ресми, бейресми, меншік формасына қарай, жеке, мемлекеттік, муниципалдық, қоғамды. Мақсаттық тағайындалу бойынша өнім өндіру, жұмыс атқару, қызмет көрсету, өндірістік бағдарының көлеміне байланысты мамандандырылған, әртараптандырылған, ғылым мен білімді біріктіру түріне байланысты ғылыми, өндірістік, ғылыми өндірістік, өндірістік үрдіс сатыларының санына байланысты бір сатылы, көп сатылы, кәсіпорынның орналасуына байланысты бір аймақта, бір географиялық нүктеде, әртүрлі географиялық нүктеде, көлеміне байланысты ірі, орта, шағын. Екінші сұрақ бойынша: туризм демалыс нарықтарымен шектелмеген саяхаттардың әлемдік нарығын бүкіл халыққа тиімділігі шегінде қамтитын құбылыс. Туризм адамдардың саяхаттаушы және күнделікті ортасынан басқа жерде бір жылдан аспайтын уақытқа демалу, іскерлік және тағы басқа мақсаттарда болуын жүзеге асыратын қызметін қамтиды. Туризм жеке тұлғалардың ұзақтығы 24 сағаттан 1 жылға дейін немесе 24 сағаттан аз
бірақ уақытша болатын елінде ақша төленетін қызметіне байланыссыз мақсатта өткізетін саяхаты. Туристік қызметтің субъектілеріне бірінші туристік операторлар, екінші туристік агенттер, үшінші гидтер, туризм нұсқаушылары, экскурсия жетекшілері, төртінші туристер және олардың бірлестіктері, бесінші экскурсанттар, алтыншы туристік қызмет саласындағы басқа да бірлестіктер, жетінші туристік қызмет саласындағы қоғамдық қарым-қатынасы реттеуші мемлекеттік органдар жатады. Туристік қызмет нысандары, табиғи нысандар және табиғи климаттық аймақтар, көрікті орындар, тарихи және әлеуметтік мәдени нысандар, сондай-ақ саяхат кезінде туристердің қажеттіліктерін қанағаттандыратын өзге де нысандар. Үшінші сұрақ бойынша, туристік аймақтар, ұйымдар мен кәсіпорындар, туристік ұсыныстар туристік сала мекемелерінде қалыптасады. Туризм нысаны үш негізгі компоненттен құралады. Бірінші туристік аймақ, екінші туристік ұйым, үшінші туристік кәсіпорын. Бүкіл әлемдік туристік ұйым туристік аймаққа демалуды, оқу үрдісі мен сауықтыруды ұйымдастыруға қажетті арнайы жабдықтар мен қызметтер желісін қамтитын аймақ. Бұл анықтамадан мынадай қорытынды шығаруға болады. Туристік аймақ жеке өзіндік деп саналу үшін ол жерге келген туристерді қамтамасыз ететін барлық қажетті жабдықтарға ие болу керек. Сонымен туристік аймақ саяхаттаудың мақсаты мен туристік өнім. Мұндай жалпыға ортақ анықтама саяхаттың барлық түрлеріне сәйкес келе береді. Төртінші сұрақ бойынша менеджменттің дамуының негізгі кезеңдері. Менеджмент кәсіби түрде жүзеге асырылатын нарық жағдайында менеджменттің экономикалық механизмінің қағидалары, қызметтері, әдістері арқылы материалдық және еңбек ресурстарын ұтымды түрде қолдану негізіне белгілі бір мақсаттарға жетуге бағытталған қызметтің өзіндік түрі. Классикалық менеджмент туризмнің дамуы төрт кезеңге бөлінеді. Алғашқы кезең 19-шы ғасырға дейінгі бастапқы кезең. 1800 жыл мен 1917 жылдары. Даму және көтерілу кезеңі 1917 жыл мен 1990 жылдары. Туризм құрылымындағы орталықтанған ұйымдастырушылықтың құлау кезеңі және әртүрлі туристік кәсіпорындардың құрылу кезеңі 1990 жылдан бүгінгі күнге дейін. 5-ші сұрақ бойынша менеджменттегі маңызды ұғым ұйым болып табылады. Кез келген ұйым белгілі бір ортада, қоғамда өмір сүреді және қызмет атқарады. Ұйымның өз іс-әрекетін жүзеге асыруы ортамен байланысты. Ішкі орта оның өмірлік күшінің көзі болып табылады. Ол ұйымның қызмет атқаруының әлеуетін сипаттайды. Алайда ұйымның жойылуы себебі де болуы мүмкін. Ұйымның ішкі ортасына жататындар белгілі бір мақсаттар, тапсырмалар, құрылымы, технологиясы, ұйымдағы адам ресурстары жатады. Сыртқы ортаға әсер ететін тікелей әсер ету және жанама әсер ету факторларын бөліп көрсетуге болады. Тікелей әсер ету факторларына заң, жабдықтаушылар, бәсекелестер, тұтынушылар және кәсіпорындар жатады. Жанама әсер ету факторларына экономиканың жай-күйі, ғылыми-техникалық прогресс, саясат, әлеуметтік мәдени факторлар, халықаралық факторлар жатады. Дәрісті қорытындылаймыз. Аймақтың бірыңғай туристік өнім ретінде қызмет ету үшін ол жерде әртүрлі жалпы қызметтерді атқаратын ұйымдар құру қажет. Мұндай ұйымдар мемлекеттік және жеке орындаушыларды біріктіреді. Жеке орындаушылар одақтар мен бірлестіктерге бірігеді. Бұл жеке орындаушылар өз аймағында түрлі қызметтер атқаруы тиіс. Маркетинг, сұранысты қалыптастыру, қоршаған ортаны қорғау, жоспарлау және тағы басқалар. Осылайша сату нарығына туристік қызметтерді қалыптастыратын басқару органдары және жеке бірлестіктер түріндегі туристік ұйымдар туризм аясында өз орнын ала алады. Тақырыпқа арналған әдістемелік нұсқаулар. Материалды меңгеру үшін туристік ұйым және оның сипаттамалары ұғымына назар аудару керек. Тақырыппен жұмыс кезінде туристік ұйымның ішкі және сыртқы ортасы ұғымдарын түсіну керек. Қазақстан Республикасындағы туристік ұйымдардың жалпы құрылымы және оған қойылатын талаптармен танысып,
нормативті құқықтық база ұғымдарына назар аудару керек. Және де құрметті білім алушылар, Платонус бағдарламасына кірсеңіздер, осы пәннің мен өзім дайындаған оқу әдістемелік кешенін жүктеп алсаңыздар болады. Және де қосымша YouTube каналына кірсеңіздер, ғаламторда менеджмент туризм деп жазсаңыздар, бірнеше қызықты видео лекциялар шығады. Соны көріп дайындалсаңыздар болады. Негізгі әдебиеттерге жататындар. Негізгі әдебиеттерге осы пәннен 8 әдебиетті таңдап алдым және қосымша 7 әдебиет. Бұл әдебиеттердің барлығы біздің университетіміздің кітапханасында бар және электрондық нұсқаларында көруге болады. Бірінші дәріс бойынша талқылау сұрақтары. Бірінші, туристік ұйымдар қандай белгілері бойынша жіктеледі? Екінші, жеке туристік ұйымдардың ерекшелігін атаңыз. Үшінші, ұйым мен оның ішкі ортасының өзара байланыстылығын қысқаша сипаттаңыз. Үй жұмысы, презентация немесе реферат дайындау керек. Бірінші, менеджмент түсінігі, түрлері және деңгейлері, менеджменттің дамуы мен эволюциясы. Екінші тақырып, менеджмент теориясының әдістері мен мектептері. Үшінші тақырып, ұйымның ішкі және сыртқы ортасы, заманауи жағдайдағы ұйымды басқарудағы жүйелік әдіс. Осы аталған үш тақырыпқа байланысты презентация немесе реферат дайындауларыңыз керек. Назарларыңызға рахмет. Құрметті білім алушы, егер сіз менеджмент және туризм кафедрасының қызықты жаңалықтарымен таныс болғыңыз келсе, біздің Instagram парақшамызға тіркелуді ұмытпаңыз. Сау саламат болыңыздар.